Амина бейбіт қызының баласы шала туылған, салмағы 993 грамм. Қазір нәресте салмақ қосып жатыр. Жас ана баласын құшақтап, үйіне оралуды тағатсыздана күтіп жүр. Мен 24-ші қазан күні осы Атырау облыстық перинаталдық орталықта 28 апта 3 күн уақытында, яғни қызымды босанған болатынмын. Туған кезде қызымның салмағы 993 грамм, және бойы 27 сантиметр болып туылды. Қазіргі таңда қызыма 20 күннен артық уақыт өтті. Яғни осы уақыт аралығында салмақ қосып, барлық мүшелері дамып келе жатыр. Емнің барлығы жүргізіліп жатыр. Былай сырттай бағалауым бойынша шүкір жақсы қызымның жағдайы. Енді қазіргі таңға дейін осы туғаннан бастап, қазіргі таңда біз балалар жансақтау бөліміндеміз. Шала туылған нәрестелер күнінің мақсаты мерзімнен бұрын босану туралы ақпараттандыруды арттыру. Шала туылған нәрестелер мен олардың отбасыларының проблемаларына назар аудару. Әлемдік статистика бойынша жыл сайын 15 миллионға жуық нәресте шала туылады. Бұл барлық жаңа туған нәрестелердің шамамен 10% құрайды. Қазіргі таңда осы 5 жылдың ішінде бізде өте салмағы аз балалар азайып келе жатыр. Салмағы аз балалар өте төмен, ол 1000 граммға дейін, сосын 1,5 граммға дейін. Олар азайып келе жатыр. Ол қандай себеп болған, түрткі болған? Бірінші, ол бізде амбулаторлық звено дұрыс жұмыс істеп жатыр. Біздің әйелдер уақытылы неге учетқа тұрады, өзінің денсаулығына қарайды, сосын біздің облыста мамандар толыққанына байланысты. Себебі жүктілікті жүргізетін ол акушер-гинекологтар. Сосын бізде қазір материалды технический база дейміз, сол күшейіп жатыр. Конференцияда шала туылған нәрестелерге күтім жасау әдістері талқыланды. Қатысушылар өз тәжірибелерімен бөлісті. Нұргүл Сағындық қызы, Аймгүл Хайруллина, Нұраман Самиғолаев, Атырау телеарнасы.